Осылай шығып кетпесем, жүре беретін сияқтымын ғой, шыға алмай. Кенжекүл ау, келіннің шайын ішем ба десем, келінің сықиып киініп алып кетіп бара жатыр ғой. Қайда баратыр ол, жайшылық па? Сұрама, Мәнсия, сұрама! Биге барам дейді. Еріккен қатын ғой, не істерін білмей жүр. Құдай ау, сақтай көр. Көтек, қай бетімді ұстайын? Би несі? Мына жасқа келгенде қайда, кімге билемекші? Ну, би деген денсаулыққа и фигураға да пайдалы ғой. Обязательно кішкентай қыздар ғана бару керек пе? Қойшы, ертең балатса, бәрібір фигурасы бұзылады ғой. Еріккеннің ермегі ғой әшін. Ту, жыным ұстап тұрғанын қарашы, мына Бақытжан, саған да дауа жоқ, бара ғой деп жібере салған. А, солай ма? Мейлі. Жадыра бар кезде үй тап таза тұрушы еді. Чета ондай тазалық көріп тұрғам жоқ. Қойыңшы, Мәнсия тәте, Жадыра жеңгемлі де жамандап отырушы едіңіз ғой? Иә, солай болған. Қымбат, сен өсек тыңдамай, бар бөлмене, сабағыңды оқы. Бақытжан, сен де бар бөлмене, кітабыңды оқып отсаңшы, нең бар әйелдердің әңгімесінде? Қой, мен барып кешкі тамақ жасай берейін жайлап. Ана қасқа қашан келері белгісіз. Екі келін алсам да, бәрін өзім жасайтын болдым ғой. Всем привет! Мен келдім. Ой, Көркем, келіп қалдың ба? Кенжекүл енді ғана тамақ жасайын деп жатқан ғой. Тамақты өзім жасаймын. Міне, фетучини алып келдім. Қазір сіздерге әдемілеп паста дайындап берем. Пастасы несі? Адам жейтін нәрсе жаса құрысын. Паста жейміз бе енді? Өте дәмді болады, көресіздер. Итальянский күшті тамақ қой бұл. Алдымен ана тыриған киімді ауыстыршы. Немене, пәле, осында киім деп киіп жүрсің бе? Адам сияқты халат пен орамалыңды тағып барып жаса. Там тарарам, қазір паста жейміз, паста, там тара там тарарара, паста жейміз, паста. Көркем, әлгі испанский тамағын жасап жатсың ба? Испанский емес, итальянский. Көркем, саған осындай әдемі көйлек алып қойған едім. Берем деп ұмытып кете беремін. Рахмет, Мансия тәте, иә, әдемі көйлек екен. Игілігіне кие ғой, жаным. Это что за прикол? Мә, мына көйлекті менің апам да кимейді ғой. Дәу ғой маған. Осындай тамақтар жасап тұрыңызшы, жеңге. А то күнде типичный бір тамақтардан жалығып кеттік қой. Иә, тіске жұмсақ, жақсы екен. Иә, саған бәрі жақсы ғой. Дым ұнамады маған, дым тойымсыз бірдеңе. Оданша нан салма жасай салмадың ба? Достар, келесі бөлімді жіберіп алмас үшін арнаға тіркелуді ұмытпаңыздар.